кеткен жүрісбектен кісі осы өзіміздің ерлікке би болар. Би болып жүргенінде жақсы жолдасы болған. Оғысы Сар атамыздың бір тармағы аты Аппоз деген кісі болар. Аппоз. Менің әкем сол кісінің есі қалғанда Аппозы рахматылы бүйрейтін еді. Аппозы рахматылы бүйрейтін еді. Аппозы рахматылы пәлен уақытта пәлен не жасап еді. Өзі осындай кісі деп ылғи айтып отырады. Сол Аппоз деген кісі өте жақсы дарынды кісі болды. Ол Аппоздан сары жағынан тұқым ұрпақ бар екен, бәрі біз екен білмеймін. Аты Аппоз. Осы мына кімдерге жақын? Солардың тіпті туысқандары болуы керек. Сардарлар бар ғой, сардар. Сардар білесің ғой, сардар. Сол Аппоз, менің әкем. Менің әкемнің бірінші досы би болған кезде екеуі үш ажыратыспай жүрген. Содан айтып отыратын еді. Аппоз деген кісі өте шешен адам еді дейді. Керемет сөз тапқан еді дейді. Өзі бірақ шағын кісі еді дейді. Көп кісілер жиналып қалған кездерде адамдар сол сөйлеп отырып, сол өзі кішкентай болғасын шапан шешіп алып, төрт бүктеп астында қиыншағына қойып алып, кәдімгімен нәрге шыққан адам сияқтанып сөйлейтін еді дейді. Сол кісі достасып жүріп, бір күні менің әкем ауылды жинаған. Екі ауыл болдан жинап алып, ол кісі би. Ал ағайын, сендерге мінекей құлдығы рахмет. Би етіп сайладыңдар. Қолымнан келгенше атқардым. Өзі бұрасы менің әкеме дұрыс билік жасамады деген бірде бір әңгіме болған емес. Ал міне, мен билікті қоямын бүгіннен бастап. Билерің міне, мына отырған Аппоз деп жаңағы өзінің досына билікті тапсырып шыққан. Сіз қанша ағайынды болдыңыз? Біздер, мен саған айтып берейін. Арғы түбімізді қояйын, менің бабам Томпақ деген кісі. Аты Томпақ. Би болған ма оны? Қазір айтып берем. Менің әкем би болды. Томпақтың немересі. Томпақтың баласы Құлажан, Құлажанның баласы Жүрісбек би болған. Енді Томпақтан келейін. Менің бабам. Мен Томпақтың шөбересімін. Томпақ деген кісі Түркістан шаһары Қоқан хандығына бағынып тұрған дәуірде осы мына Шымкент уәлаяты, мына Жетісу, сосын Қазалыға дейін Қоқан хандығына, Қоқан хандығы 40 жыл билеген. Орыстар алғанға дейін. Аяқтан Жетісуды босатып, аяқтан Перовский Қазалыдан алып келіп, Перовский Ақмешті 54 жыл салса, Түркістан 57 жыл алған. Чернәйіл? Аяқтан Перовский? Перовский, мен аяқтан Чернәйіл. Чернәйіл бұна семей жақтан келді, Обыскидің. Сол кезде, сол дәуірде Түркістанның күншығысында нәре жақта бүргөшөл енді бір 20 шақырымдай болу керек. Оранқай деген елді пункт бар, елді мекен. Ол өзімге дейін картада, кәдімгі оңтүстік Қазақстан облысының картасында, Түркістанның картасында
Оралхай деп жазылады. Дария менен Түркістан шаһарының ортасында. Сонда ханның өзі келіп қатысқан жиында датқа болып сайланды. Қазіргі әкімдер дәрежесінде датқа деп аталған. Жетісудың өзінің датқасы болған, Түркістан жерлерінің датқасы болған, содан жоғарырақта тағы бір датқалар болған, сосын ар жағында қыпшақтардың өзінің датқасы болған. Бабам менің датқа болып тұрған кезінде арқаға барып тұр. Мына неге Ұлытау менен Жезқазғанның арасында сонда тұрған ел таймандарға. Мына кімнің Сандыбайдың баласы Ерденнің жаңағы шоқандың әкесінің жеңіп Шыңғысты аға болыс болып сайланған кезі аға сұлтан болып. Бүгінгі соған құтты болсын айтуға барған. Құтты болсын айтуға барып, содан ақ ордасына түсіп, Сандыбай деген кісі 40 жыл кісі болған бай. 40 мың. Керемет. Ана Ерденнің аға сұлтандыққа іліп жүргенде енді өзіне ептірі жігіт болу керек. Сол байлықтың арқасы ғой. Содан бұл кісі барып түсіп, жақсылардың барлығы ағордасында отырмай ма аға сұлтандың? Сосын таныстырып жатыр ғой енді, мына кісі осындай осындай деп. Менің бабама томпаққа кезек келген кезде, мына кісі мұның аты томпақ десе, ана жаңағы жас қой жас жігіт. Хей, томпақ. Оны ол томпақ емес деп мысқылдап тұр. Сосын менің бабам отырып, уа жақсылар депті. Көлде жүзген аққу шөлдің иісін не білсін. Шөлде жүзген дуада көлдің иісін не білсін. Аға сұлтан жасерден томпақтың өкірін не білсін депті. Сонда Сандыбай әкесі, бай балам, сен датқа томпақ ағаның алдында аттон айтысың депті. Сонда Ерден орнынан ұшып тұра беріп келіп, менің датқан ағамына келіп, үстінде киіп тұрған ішігін шешіп, иығына жауып, атыңыз байлаулы аға дайын тұр депті. Сөйтіп менің балам кімнен әлгі Ерденнен аттан айбыр алып қайтқан. Құтты болсын айта бара. Осының дұрысын білмейді ғой ешкім. Ол өзі суретке түспейтін кезде. Өз әкеңіздің жобасы қандай еді? Өз әкем көзі көк, сақалы былай сары болып. Орталық ойды ма? Жоқ, биік кісі, қойшан кісі деген әкем. Томпақтың баласы, томпақтың екі әйелінен, үлкен әйелінен Құлажан Оспан деген не болған. Оспаннан не қалмады де ұрпақ. Құлажаннан төрт бала, Жасырек, Шүнісбек, Керімбек, Шорабек, Ырысбек деген. Енді Шүнісбектің мен Шорабектің жаңа бай болып кәмпес тәркілеген Керімбек деген ағам, бұна Шүрінінің әкесі. Жасыбектің Кембай. Кембайдың баласы мұна Мұрат, мұна жүргін. Бұлар өзі үш ағайынды.
сосын ұлдарды үшеу да қыздарды төртеу. Бұны біздің әйеліміз осы. Бұл құлажан жағдан. Енді екінші әйелінің екі бала болған. Нұртаза Айдар деген. Нұртазаның баласы Сарвақас. Сарвақасының баласы балалары жағы Мәлік бүлін Олжабай. Мәлік қайтыс болып кетті, енді қазір Олжабай. Ал екінші бір баласына Нұртазаның Мейірбек деген. Сүндет деген ауылда жігіт бар. Мейірбектің баласы сол. Алды Айдардан тұқым алмады, түгел кетті олар. Бұны біздің ағайын жағымыз осылай. Әлгі өте жақын қандас. Сонан енді мен Алла болып барып Сталинабадқа барып, Сталинабадты біраз қадырып, ондағы жәрі жолдастарды тауып алып бір оқыған. Жүріп сосын оның ар жағында Қорған төбе деген жер бар. Сол біздің шиелі жаңа орғанның майбандары, қыпшақтары, қоғыраттары сояққа барып Қорған төбеге қоныстанып сол жерден осы өздерінің қалқозын ұйымдастырып, біреуінің атын Қызыл Қазақстан қойып, біреуінің атын тағы бір нәрсе қойып, сөйткен өздері ұйымдастырып, сондай сөйтіп қалған. Олар сол жақта тұрады, содан сол ар жағындағы тағы бір ауданға көшіп кеткен екен бір тәжіктердің арасында. Барсам, жағдайлар екеуі де тұрды ғой, фронт қалған. Керімбек болтып қаласына барған. Сонда барып бір тауып, бір жерде істеген. Кембай сонда Қорған төбенің Стерлеваттың арасында оның ар жағына Ударияға қарай өзге кәлейка тартемізден салған сол құрылысына қатысқан. Сонан бұларды барғасын бір ай жанында болып көрпе төсегін түзеп киіндіріп елге келетін әйел адам ғой баяғы. Жақсылап тұрып соныменен. Сонда бір шүрін үш жасар. Сағада тоғыз жасты екен апасы. Алып келіп елге қосып жаңағы бір үйге кіргізіп алдарында бір бұзаулы сиыр алып беріп, ал енді маған рұқсат етіңдер, мен енді тіршілікке кірісейін. Маған бұл қалқозда жұмыс табылмайды. Шелге барып көрейін деп шелдіңдер әлеті келмейді.